Атырау қаласы, номері 27-ші Исатай Тайманов атындағы орта мектебінің «Жас ұлан» ұйымының мүшелері Алғыс айту күніне орай «Алтын жүрек» челленджін қолдаймыз. Өзің ашып жүрген үшін алғыс. Осындай жүрегімменен сені де жақсы көремін. Біздің қауіпсіздігімізді, мектепті күні түні күзетіп жүргеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Рахмет сізге, мың рахмет, бақытты бол. Саламатсыз ба, апай? Бізді ойлап, денсаулығымызды қадағалап жүргеніңіз үшін мың алғыс. Көп көп рахмет өздеріңе де, мың алғыс. Дендеріңіз сау болсын, аман жүріңдер. Апай, бізге, оқушыларға, кітап әлемін ашқаныңыз үшін үлкен рахмет. Рахмет, рахмет, қыздар, жақсы оқыңыздар. Саламатсыз ба? Мектепті ұқыпты және таза ұстағаныңызға мың алғыс. Рахмет, рахмет. Апай, сіздің қолдауыңыз бен көмегіңіз үшін шын жүректен алғыс айтамын. Ой, рахмет. Алғыс жаратқанға. Берген үшін рахмет. Рахмет саған, жаным, ас болсын, аман жүр. Жарық. Ризашылық жүректен жүрекке жететін ең ғажайып сезім. Ал кішкентайынан ғана алғыс жүрекке қуаныш сыйлайды. Айта, сен өзің анаңа звондап, алғыс айта аласың ба? Иә. Алғыс айту күніне орай құттықтаймын. Мені дүниеге әкелгеніңіз үшін рахмет айтамын. Мен сізді қатты жақсы көремін. Рахмет. Алло, мам, қалайсыз? Анашым, мен сізге мені дүниеге әкелгеніңіз үшін мың да бір алғыс айтамын. Мен сізді қатты жақсы көремін. Біз сіз үшін мың да бір алғыс айтамыз. Мен де сендегі Алла Тағала осындай мен адалды, мейірімді, қамқоршы қызым мен де қуанамын. Мен сізді жақсы көремін. Мен де сендерді өте өте жақсы көремін.